Шәкірттеріне аса мейірімді, сөзіне берік. Шыншыл мінезді, жүрегі батыр. Өнегесі асыл, жаны жомарт. Пейілі дархан, ерен еңбекшіл. Байламы берік, ойы өткір біздің ұстаздар. Сіздерді келіп жеткен төл мерекелеріңіз, Ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Талай асуларды бізбен бірге кешіп, көптеген белестерді бағындырғандарыңыз үшін және де парасатты да ақылды, бәсекеге қабілетті шәкірт тәрбиелей білгендеріңіз үшін бас иеміз. Сонау қиын да маңызды сәттерде қолдау көрсетіп, алға жетелеп, армандарымызға қанат қақтыра білгендеріңіз үшін сіздерге мың алғыс. Сонымен қоса, бүгінгі мейрамды пайдалана отырып, сіздерге зор денсаулық, мол бақыт, ашық аспан, отбасында бақыт, еңбек жолында табыс тілейміз. Үлкен биіктікке қол жеткізуімізде адамгершілікке, кісілікке тәрбиелегендеріңіз үшін біз сіздерге әрқашан қарыздармыз. Ізгі ниетпен, Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетінің бірінші курс студенттері. О Алматыдан жалынды сәлем. Сәлеметсіздер ме, құрметті де аяулы ұстаздар! Сіздерді келіп жеткен Ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. IT лицей ұжымына биылғы жылы тек қана табыс тілеймін. Ізгі ниетпен, 2019 жылғы мектеп түлегі Сәрсек Рахат. Сәлем, IT лицей! Сіздерді Қазақ Британ техникалық университетінің студенттері мерейлі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтайды. Құрметті ұстаздар қауымы, білім нәрімен сусындатып, берген тәлім тәрбиелеріңіз үшін алғысымыз шексіз. Сондай ақ алдағы мақсаттарыңыз бен жоспарларыңыздың орындалуына шын жүректен тілектеспіз. Dear teachers, at first I want to say that we are very grateful for your passions, for actually everything, for enough education you have given us in order to study at the top university of our country. Happy Teachers' Day! Желаем вам крепкого здоровья, бодрости тела и духа, высоких побед и радости. От лица всех студентов нашего университета первого, второго, третьего курса хочу сказать вам большое спасибо. Құрметті IT лицей ұжымы, мектеп директоры Самал Шілгеріні, сіздерді төл мерекелеріңізбен, Мұғалімдер күнімен құттықтаймын. Мол бақыт, зор денсаулық, жұмыстарыңызға шығармашылық табыс тілеймін. Бұл универде оқып жатқаным сіздің арқаңызда және де сол үшін сізге мың рахмет айтамын. Алматы энергетика және байланыс университетінің бірінші курс студенті Мұса Ілияс. Айрай. Армысыздар, ардақты ұстаздар! Алдарыңызда Батыс Қазақстан облыстық Марат Оспанов атындағы медициналық университетінің студенттері. Сіздерді шын жүректен төл мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Сіздердің бала күнелгеніңіз әрбір оқушының жанына нұр төгіп, көңілдерін шаттандыруда. Мұғалімнен өнеге білім алып, өмір түбіне құшақ ашқан әрбір шәкірт өз ұстазымен мақтанады. Мерейлі мерекеңізде денелеріңізге саулық, Отбасыңызға амандық, Ісіңізге сәттілік, қажымас қайрат, талмас қанат, мол бақыт тілейміз. Біз сіздерді жақсы жақсы көреміз. көреміз. Құрметті педлицей мұғалімдер қауымы, сіздерді бүгінгі мейраммен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге бақыт, байлық, жұмыстарына табыс тілеймін. Сіздердің 3 жылда берген білімдеріңіз арқылы біз осындай Қазақстанның үлкен оқу орындарында оқып жатырмыз. Ол сіздердің еңбектерінің нәтижесі. Біз сіздерді ешқашан да ұмытпаймыз. Педлицей біздің жүрегімізде ерекше орын алады. Және де 11 сыныптарға, болашақ түлектерге айтарым: осы мұғалімдердің артқан үміттерін үзбей, түкпір түкпір әлемдегі үлкен университеттерге түсулеріне тілектеспін. Барлығы алда.